Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Арыскүл Айткарым қызы, сурдо аудармашы Жандос Әділев. Алдымен бүгінгінің басты жаңалықтарына тоқталсақ. Семейде қоғамдық көліктер жаңадан сатып алынатын болды. Барлық талаптарға сай келетін автобустар биыл көктемде қызмет көрсете бастайды. Бүгінгі таңда отбасындағы әкенің рөлі қандай? Маңызды мәселе қаламызда тұңғыш рет өткен әкелер слетінде талқыланды. Оқыс оқиға төтенше жағдай кезінде дереу дабыл қағып үйге келгендерді бақылап отыратын ақылды домофон құрылғы алғаш болып Семейдегі тұрғын үйлерге орнатыла бастады. Осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Жекеменшік сот орындаушылары институтын құру жемісін беріп жатыр. Бұл туралы әділет министрлігінің алқа отырысында айтылды. Сот актілерін орындау бойынша халыққа жекеменшік тұлғалардың қызметін көрсетуі жемқорлық деректерінің екі есеге жуық қысқаруына сеп болған. 2016 жылы аумақтық әділет органдары қызметкерлеріне қатысты 23 қылмыстық іс қозғалса, былтыр бұл көрсеткіш 10-ға дейін қысқарған. Бұдан бөлек бармақ басты көз қыстылыққа елбасы жолдауында көрсетілген цифрландыру үрдісіде тұсау болып отыр. Жұмыс барысында қызметкерлердің қатысы аз болған сайын олардың заң бұзу әрекеттерді кемейтіні сөзсіз. Қоғамдық кеңес жұмыс атқарып жатыр. Және жеке сот орындаушылар көбірек жұмысты өздеріне алды. Осындай мүмкіндігі бізде әділет органдарында жемқорлық жасауға қазіргі таңда жоқ. Энергетика министрлігі қаламызда жаңа жылу орталығын салу үшін инвестор іздеуде. Бұл туралы өңірімізге жұмыс барысымен келген ведомствоның вице-министрі Бақытжан Жақсалиев айтты. Оның ақпараты бойынша бүгінде қаламызда жарық мәселесі жоқ, ал тұрғындарды жылумен қамту біртіндеп тұрақтануда. Дегенмен вице-министр жылу желілері мен қаланың барлық жылу жүйелерінің гидравликалық жүйесін қайта қарау керектігіне тоқталды. Оған қоса Семейге жаңа жылу көзі керек. Министрлік оның құрылысы бойынша түрлі нұсқаларды қарастыруда. Алайда үшінші жылу орталығының қай жерден салынатыны әлі белгісіз. Бұған қоса еліміздегі қолданыстағы заң актілері инвесторларға капиталды қайтаруда мемлекеттік кепілдік бере алмайды. Рассматриваются два варианта на левом и на правом берегу. Оң және сол жағалауда екі нұсқа қаралуда. Дегенмен Семей қаласының экологиялық ерекшелігін ескере отырып, қалдықтар мен күлді шығару, сондай-ақ қолданыстағы жылу магистральдар арқылы жылу қуатын беру мүмкіндіктерін қайта қарастыру керек. Бүгінде инвесторлардан түскен ұсыныстар алдымен тікелей мемлекеттік кепілдікке негізделген. Бұл қолдануға болатын заң нормативтік актілеріне сәйкес келмейді. Семейліктер үшін жақсы жаңалық, жақында қалаға қажет қоғамдық көліктердің дені тағы да жаңадан сатып алынатын болды. Техникалар биыл көктемде қолданысқа беріледі деп жоспарланып отыр. Көлікті жасайтын отандық компаниямен қазір жан-жақты келісімшарт жасалып та қойған. Әзірге сыйымдылығы жоғары 15 автобус алынбақ. Олар қызмет көрсете бастағанда шаһарда қауіпсіздік талаптарына сай келмейтін шағын автобустар қолданыстан шығарылады. Алдағы екі жылда атқарушы билік қаржыландыру көлемінің артуына байланысты қала көшелерінің жағдайын айтарлықтай жақсартуды жоспарлап отыр. Бұл өз кезегінде бұған дейін жол сапасының нашарлығын алға тартып келген жолаушы тасымалдаушыларға деген талапты күшейтпек. Жергілікті әкімшілік жаңа байқауды өткізуге дайындалуда, онда жолаушы тасымалдаушыларға жаңа нақты міндеттер қойылмақ. Тұрғындарға есеп беру жиынында қала әкімінің атап өткеніндей шағын автобустардан бас тартатын уақыт жетті. Олардың тек біреуі ғана қалады. Их у нас особого малого класса где-то ходило. Бізде 14 бағыт жүреді, оның тек біреуін ғана қалдырамыз. Шағын көліктер қауіпсіздік тұрғысында және қандай да бір жеңілдікпен қызмет көрсету мәселесін шешуге кедергі. Олар салонға адамдарды толтырып алады. Сондықтан мұндай көліктерді алып басқасына ауыстырамыз. Тек 54-ші бағытты ғана қалдырамыз. Жаңа тендердің шарты автопарктерді жаңарту. Бұл бірінші кезекте орталық көшелерде жүретін көліктерге қатысты. Осы мақсатта Симаз кәсіпорнынан 15 жаңа автобус сатып алынбақ. Длина у этого 11 метров. Оның ұзындығы 11 метр, қозғалтқышы оңтүстік кореялық өнім, қуаты 300 аттың күшіне тең. Біздің жергілікті жерге қаламыз үшін жеткілікті. 213 автобуста 32 орын бар. Жалпы жолаушылар саны 90-100 адамға дейін жетуі мүмкін. 106 модельдің ұзындығы 16,16 метр, 20 орындық бар. Жалпы 80-90 адамға дейін сияды.
В первом квартале этой компании покупается... Бірінші тоқсанда бұл компаниядан ұзындығы 12,5 метр 15 жаңа үлген автобус сатып алынады. Және осы алғашқы тоқсанда бағытқа шығады. Ондағы тіркеуге байланысты және тағы басқа мәселерді жеделдетеміз. Естеріңізге сала кетсек, жаңа жылдың алдында 20 автобус бағытқа шыққан болатын. Енді олардың қатарын 15 автобус толықтырмақ. Бұл бағыттағы жұмыстар жалғасатын болады. Барлығы жолаушы тасымалдаушылар тарапынан көрсетілетін қызметтің сапасын арттыру үшін, яғни автобустардың дергезінде келіп кетуі, жылы болуы, аялдамалардың екі тілде хабарлануы мақсатында жасалып отыр, деді қала әкімі. Бүгінде Семейде 35 автобус пен 15 шағын автобус бағыттары жолаушы тасымалдаумен айналысады. Яғни күн сайын 400-ден астам көлік шығады. Оларды қадағалайтын GPS жүйесінің арқасында әкімшілік кейбір жауапсыз тасымалдаушылармен келісім шартты бұзған. Нәтижесінде нөмірі 5-ші, 8-ші, 10-ші, 22-ші, 24-ші, 37-ші, 43-ші және 45-ші бағыттар уақытша басқа кәсіпорындарға берілген. Арсыл Мадвасова, Сәуле Байғалиева, Серік Нұртаза, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Оқыс оқиға төтенше жағдай кезінде дереу дабыл қағып, үйге келіп кеткендерді бақылап отыратын ақылды домофон жайлы білесіз бе? Енді мұндай заманауи құрылғылар алғаш болып Семейдегі тұрғын үйлерге орнатыла бастамақ. Жаңа технологиялың қарапайым домофоннан артықшылықтары көп. Бұл цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы негізінде цифрлық технологиялар арқылы халықтың өмір сүру сапасын жақсарту мақсатында қолға алынып отыр. Қауіпсіз аула, қауіпсіз қала бағдарламасы бойынша жұмыстар жалғасын табуда. Соның бірі тұрғын үйлерге ақылды домофон орнату. Оның қарапайым домофоннан айырмашылығы көп. Мұнда тәулік бойы бейне бақылау жүргізіледі. Сонымен қатар әлеуметтік сауалнама, тұрғындарға ақпарат беру, төтенше жағдайларда хабарлау қызметтері қарастырылған. При нажатии кнопки SOS, вот она здесь представлена. Мына жердегі SOS батырмасын басқанда қаланың оперативті басқару орталығына сигнал түседі. Оператор болып жатқан жағдайды көріп, жасақ жібереді. Қазір бізде әкімшілікпен келісім бар. Салынып жатқан үйлерді осындай домофондармен жабдықтауға кірісеміз. Смартфонға арнайы қосымша жүктеу арқылы есікті ашуға, бейне бақылауды көруге және төтенше жағдай қызметтерін шақыруға болады. Абоненттік төлем құны бұрынғымен салыстырғанда 2 есе қымбат. Бұл есік бізге тиімді және қауіпсіздік ережелерін сақтайды. Арнайы камера орнатылған есікте үйге келген адамды сотка арқылы көріп отыруға болады. Спутник ақылды домофонын татарстандық компания жасаған. Қазақстан нарығына ұсынылып отырған бірегей құрылғы еліміз бойынша алғаш рет Семейде орнатылмақ. Аяулым Өмірбаева, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Денсаулық саласын жаңа деңгейге көтеретін маңызды құжат елбасы халыққа жолдауында онкологиялық аурулармен күресу үшін кешенді жоспар қабылдап, ғылыми онкологиялық орталық құру қажеттігін айтты. Бұл уақыт талабы, дейді семейлік ғалымдар. Себебі мұндай заманауи медициналық мекемелердің жұмысы аурулардың алдын алып, ұлт денсаулығын нығайтуға бағытталмақ. Бұған қоса отандық медицинада қағазбастылықтан арылуға негізделген кешенді шаралар уақыт өте өз тиімділігін көрсетеді, дейді дәрігерлер. Салада ақпараттық жүйелерді біріктіріп, электрондық денсаулық паспортын енгізу арқылы медициналық көмектің қол жетімділігін арттырмақ, уақыт үнемделеді. Нәтижесінде емделушіге көрсетілетін көмектің сапасы артады. Менің ойымша бұл өте орынды программа. Біз енді алыс жақын шетелдерге барып жүрміз. Енді өткен жылы мына Корея мемлекетінде болған кезде мұнда менің байқағаным бір қағаз несі жоқ жа. Біз айтамыз, ауырудың сырқатнамасы дейді, бәрі электрондық жүйеде. Алынған мәліметтер жаңағы дәрігердің компьютерінде жүрді. Электрондық паспортқа біз көшуіміз керек. Бұл бұның көшуіміз жаңағы бізді қағаз бастықтан айырады. Семейде тұңғыш рет әкелер слеті өтті. Шараны білім бөлімі ұйымдастырды. Бұған дейін бірқатар жұмыстар атқарылған болатын. 2016 жылы барлық мектептерде әкелер мен аналар кеңесі құрылды. Сол жылы қалалық ата-аналар кеңесі қолға алынды. Қаңтар айының 15-і мен 20-сі аралығында әкелер слетінің мектепішілік кезеңі ұйымдастырылды. Ал қалалық деңгейдегі жиынға
300 адам қатысты. Шара барысында белсенді ата-аналар отбасындағы әке тәрбиесі туралы ойларымен бөлісті. Соңында қатысушылар ең үздік төраға, алтын жүрек және даңқ сәті аталымдары бойынша марапатталды. Слеттің мақсаты отбасындағы бала тәрбиесінде ер адамның ролін арттыру. Ұйымдастырушылардың пікірінше, рухани жаңғыру бағдарламасы аясындағы мұндай кездесулер отбасы мен мектеп арасындағы байланысты арттырып, үлгілі әкелерді насихаттауға мүмкіндік береді. Мақсатын айтып кетсек, қазіргі күндегі әкелерді, ата-аналарды, ата-аналар қоғамдастығын бала тәрбиесіне және осындай жақындану кезіндегі әртүрлі деструктивтік ағымдарға түсіп кетуден сақтау проблемасы мысалға. Әлеуметтік желілердегі теріс пікірлерін, теріс ағымдарын ықпалынан сақтап қалу сияқты әртүрлі тәрбие процестеріне ата-аналарды да тарту. Қазіргі біздің заманына байланысты, заманымызға байланысты адамымыздың бейнесі көбіне нәзіктікке қарай ауысып кеткен жағдайы бар. Сол орайда мен әкелер бала-шағасына көптеп көңіл бөлсе деп айтар едім. Бүгінге осы, назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.